Ағылшын жазушысы Джон Драйден балет деген дене қимылдары арқылы жазылған поэзия деген екен. Туындыда айтылар ойды көрерменге музыкамен астасқан әсем қимыл қозғалыс, би тілі арқылы жеткізетін балет өнері туралы не білеміз? Көңілімізді асқақтатып, сұлулық әлеміне сапар шектіретін балет қойылымында кімдердің еңбегі бар? Көрерменге ой салып, ізгілікке жетелейтін тағылымды қойылымдар қалай дүниеге келеді? Бұл жолы біз Алматыдағы Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театры туралы сыр шертеміз. Алматыдағы Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театры алғаш 1933 жылы Қазақ академиялық драма театр жанынан музыкалық студия ретінде құрылған еді. Қазақ би өнерінің негізін қалаған Шара Жиенқұлова, Нұрсұлу Тапалова, Дәурен Әбіров, Зәуірбек Райбаев, Болат Аюханов сынды дарынды тұлғалар осы театрда еңбек етіп, еліміздегі балет өнерінің өрістеуіне теңдессіз үлес қосты. Балет деген француз сөзі итальянның балетте би деген сөзінен шыққан екен. Музыка, би, драма және бейнелі өнері астасқан спектакль балет атауына ие болғалы 3 ғасырдай болыпты. Алғашында Италияда карнавалдағы би түрінде пайда болған бұл өнер кейіннен тамырын терең жайып жеке қойылымға айналды. Ал Францияда балет сарай өнер ретінде дамыды. Олар ойлап тапқан би тілі классикалық балетте әлі күнге дейін қолданылады. Балет қойылымы либреттодан бастау алып, композитор, балетмейстер және суретшінің үштік одағы арқылы дүниеге келеді. Қазір театрда «Ұлы дала аңыз» атты 2 бөлімді спектакльге дайындық жүріп жатыр. Мы работали очень тесно в тандеме. Біздің шығармашылық топ бірлесе жұмыс істеді. Бұл спектакль осыдан 5 жыл бұрын Қазақ хандығының 550 жылдығын орай дайындалған болатын. Әрине, бізге берілген уақыт аз, тапсырма ауқымды болды. Либреттаны жазып шықтым, дирижер да көп ізденді. Танымал композиторлардың шығармаларын іздеп, спектакль мазмұнына сай музыка таңдады. Айта кету керек, біздің қойылымда орындалған музыкалық шығармалар сапалы әрі қойылымның мазмұнына сай. Біз тек спектакль қоюмен шектелген жоқпыз. Қойылымның мазмұнын байытатындай тамаша шығармаларды халық алдында орындап қайта жаңғыр. Ұлы дала аңызы Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған қойылым. Балетке тек Қазақстанның әйгілі композиторлары Евгений Брусиловский, Ғазиза Жұбанова, Нұрғиса Тілендиев, Тілес Қажығалиевтердің туындылары негіз болған. 2 бөлімнен тұратын спектакль либреттасының авторы және балетмейстері Қазақстан Республикасының халық артисі Гүлжан Түткібаева, ал дирижері халықаралық байқаулардың лауреаты Ерболат Ахмедияров. Кейбір шығармалардың сол ноталары бар, кейбірлер жоқ, жоғалып кеткен. Сол жоғалып кеткен шығармаларды сол үнтаспадан қағаз жүзіне түсіріп, сонда енді сол 20 күннің ішінде жасап үлгеріппіз енді. Енді бұл шығарманы өте сирек орындаймыз соңғы кездері. Ешқандай бұқаралық ақпаратқа да шыққан жоқ. Кезінде енді назар аударылған жоқ бұл спектакльге. Енді былай қарасақ, мемлекеттік балеттеріміз өте аз. Енді кезінде үлкен композиторларымыз бірталай шығармаларын жазды, бірақ оны көрген, оны орындаған, билеген азаматтарымыз енді дүниеден озып кетті. Оның спектакльден қалай болғаны, енді тек нота жүзінде, қағаз жүзінде қалды ол шығармалар. Оны жаңадан қоюға енді қалай етейін, мүмкін уақыт келер, жасалар, бірақ дәл қазір осы
Ұлы дала аңыздары балетіндегі шығармалар. Ол үлкен бір біздің композитор ағаларымыз, апаларымыздың ең танымал шығармаларынан алынған үзінділер. Оның енді түпнұсқасында Тілес Қажғалиев ағамыздың дала аңызы балеті өзі көз тірісінде үлгер алмай кетті, сол балетті жазып, үлгеріп жазуға. Бірақ сол балеттен үш үзінді алдық. Сосын Ғайза Ахметқызы Жұбанованың осы театрда айтпақшы «Аққұс туралы аңыз» балетінен бірнеше үзінді алынды. Мыңжасар Маңғытаев ағамыздың «Құлагер» симфониялық поэмасынан үзінді. Нұрғиса Тілендиев ағамыздың «Махамбет» поэмасы. Сондай-сондай шығармалар көпсі енген. Қазақтың ұлттық музыкасы мен салт-дәстүрі салтанат құрған спектакльде сахна сюжет желісіне қарай өзгеріп отырады. Сценографтар Павел Драгунов пен София Тасмағанбетова қазақ тарихы мен салт-дәстүрін терең зерттеп, көп ізденгені байқалып тұр. Естественно, что декорации соответствовать должны были задаче нашего спектакля. Декорация символикаға сай келу керек. Сахнан тақырыпқа лайықтап безендірдік. Сахнадағы декорация ретінде аспан, күн, жерді, дала көрінісін, батырлық рухын сезіндіретін жауынгер қаруларын пайдаландық. Сахна ортасында тұрған қалқанда қойылымның мазмұнына сай. Біз декорация арқылы ұлы даланың, көне заманның атмосферасын беруге тырыстық. Әрине, балет болған соң махаббат бар. Декорация солистердің қимыл қозғалысына бөгет жасамауына да назар аудардық. Ал сахнадағы аяғы аспанға қарап тұрған жылқы мүсіні жоғарғы дүниенің символикасы. Мы отталкивались от древних находок сакских. Вот присутствует золотая лошадь. Бір оркестрдің музыканттарына ұқсай. Біреуі бір нотадан қателессе, қаншама уақыт кеткен есіл еңбектің желгі шыққаны. Қойылым нағыз өнер туындысына айналу үшін декорация, артистердің киімі, музыка мен би толық үйлесім табуы керек. Так как по сюжету идет противодействие. Сюжет бойынша қойылымда сұлтанға қарсы жау бар. Оны дескеріп, контраст ұстап отыру керек болды. Сонымен қатар матаның сапасы мен түсіне, ою өрнектердің орналасуына да мән беруге тырыстық. Балеттің бірінші бөлімінде ашық түстерді, жеңіл жібек маталарды қолдандық. Екінші актісіндегі киімдерді қою түсті ауыр маталардан тіктік. Көбіне қызыл, қара, қанық түстерді пайдаландық. Пастельные оттенки цвета, очень легкие материалы, в основном шелк. Костюмдердің қоюшы суретші жасаған сызбасы бекітілген соң тігін цехының мамандары іске кіріседі. Мұндағы 10 шақты тігінші қойылымдағы әр кейіпкерге кем дегенде 3 киімнен тігеді. Өнер ордасы жыл сайын шетелдік театрлармен тәжірибе алмасып, шеберлік сабақтарын өткізіп отырады. Балет бишілерінің пачка деп аталатын киімі де осы цехта тігіледі. Операда біз маталар әртүрлі болады. Балетте тек қана созылғыш маталармен жұмыс істейміз. Олардың ішінде лайкра кіреді, сетка кіреді, сетканың созылуы керек. Өйткені балет қимылына жақсы болу керек, кедергі болмау керек. Балетте тек қана қимыл қозғалысына жұқа мата болғаны дұрыс болады. А операда любой әртүрлі маталардан қолданамыз. Оның түстері біз мысалы Ресейден келген, қазіргі Ресейден келген немен суретшімен жұмыс істедік. Ол өзі маталарды көреді, өзінің консистенциясына қарайды, матаның түріне қарайды, өзі бәрін белгілеп береді. Осы эскизға осындай керек, осы эскизға осындай керек деді. Біз солармен жұмыс істейміз ары қарай. Ары қарай өзіміздің художниктарымыз бар, олармен бірге жұмыс істейміз. Шығарма желісі бойынша бір ұлыстың билеушісі елінің даңқын асырып, жалғыз қызын нағыз қаһарман жігітке ұзату үшін батырлар сайысын өткізбек боп жарысады. Мұның бәрінен бейхабар қызы құрбыларымен серуендеп, ойнап жүріп көрші ұлыс сұлтанының ұлымен танысып, көңіл жарастырады. Нашем спектакле происходит как бы две таких. Біз қойылымды аңызға негіздедік, бірақ арнайы персонажға сүйенген жоқпыз. Басты рөлде жас батыр, сұлтан, сұлтанның қызы, дала рухтары. Бұлардың барлығы символика.
бұл кейіпкерлер біздің тарихымызға негізделіп әр заманнан алынған. Біздің аңыздарымыз бойынша жаугершілік болса халық бірігіп жауға қарсы күрескен. Ол біздің тарихымызда бар. Біз содан алыс кеткен жоқпыз. Айта кетейік, біздің қойылымда екі бөлім бар. Бірінші бөлім тарихи бөлім, екіншісі жас батыр мен Сұлтанның қызының махаббат хикаясы. Екінші бөлімге бас кейіпкерлердің махаббат хикаясы мен тағдыр арқау болады. Бұл қойылым адамның патриоттық сезімін оятады. Мен қаншама рет көрермендермен бірге залда отырып, осы қойылымды көріп бақыладым. Олар спектакльден рухтанып шығады. Цель вообще искусство, чтобы зритель, который приходит в театр, чтобы он воодушевился. Сұлтан қызының ролін прима балерина Гүлвира Құрбанова сомдайды. Қазір Гүлвираның грим бөлмесінде қойылым алдындағы дайындық болып жатыр. Осы спектакльға шашты өреміз. Өзіміздің шашымызды өріп бастаймыз. Басынан бастаймыз, шаш қатты ұстал керек. Шаштарды сатып аламыз дайын кепілде. Өзінің шашына жалғаймыз да өреміз. Бірге өреміз. А өзіңіз шаш жасайтын уақыттар бола ма? Бұрын жасайтын, біз қазір жасамаймыз. Уақыт кетеді және қазір бәрі бар, барлық шаштар бар. Этот балет про единство народа Казахстана. Бұл балет елдің бірлігі мен татулығын дәріптейді. Балет өнерінде махаббат сахнасы болуы міндетті. Мен бұл балетте Сұлтанның ерке жалғыз қызының ролін сомдаймын. Сұлтан қызын ұзатқысы келеді. Ол аңда жүрген жас батырды кезіктіріп, араларында махаббат оянады. Бұл кейіпкер менің табиғатыма сай келеді. Сонымен қатар бұл қойылымдағы біздің ұлы композиторларымыздың музыкасы маған қатты ұнады. Спектакльдің стилистикасы ұнады. Мұнда классика мен қатар қазақтың ұлттық музыкасының да нақышы бар. Любовь. Эта героиня очень близка мне по натуре. Мне безумно нравится музыка. Қойылым солистері Селезнев атындағы Алматы хореографиялық училищесінің түлектері. Басқа театр артистерімен салыстырғанда балет бишілеріне қойылар талабы өте жоғары. Олар сахнада тек 35 жасқа дейін ғана өнер көрсетеді. Ұлы дала аңызы қойылымында жас батырды сомдаған Архат Әшірбек театрдағы жас бишілердің бірі. Если говорить о наших главных героях, то сегодня бүгінгі қойылымдағы жас батырды сомдайтын Архат Әшірбек өте талантты, қабілетті, қайратты, жауапкершілігі мол. Харизмасы бар солист. Мен таланттың бойынан жас батырға тән мінез аңғардым. Ол өзінің кейіпкерін аша білді деп есептейм. Внутренний темперамент, который очень близок его герою и персонажу. Он достаточно импульсивен, и в нем есть такая внутренняя энергетика. Осы қойылым болған сайын 5 жылдан бері қойылып келеді. Әрдайым сахнаға шыққан сайын
қойылымдар болған сайын өзім ішкі дүниемнен іздеп сахнаға жаңа образбен шығам, жаңа кейіпкермен шығам. Кішкен өзге өзімнен үлесімді қосам өзгешілік. Біз тек қана өзіміздің эмоцияларымызды ғана өзгертеміз, ал балетмейстердің берген тапсырмасын іс-қимылды өзгертпейміз. Себебі оркестрмен музыкамен үйлесу керек. Біздің әрбір іс-қимылымыз. Бұл жерде бір 12-16 шығарма бар, және өзіміздің костюмдер бар, декорациялар бар. Әрине, музыка басталған кезде, бетімізге грим жағылған кезде, декорация сахнаға шыққан кезде өзіміздің образымыз шығады. Сол бізге өте көп көмек береді сахнада өзіміздің образымызды алып шығуға. Айтулы сахна шеберлерімен қатар өнер көрсетіп, аға буынның ізін жалғастырып, шыңдап жүрген жаңашыл, жас таланттар ұстаханасы Абай атындағы мемлекеттік академиялық опера және балет театры Еуразиядағы үлкен мәдени ордалардың бірі. 1941 жылы ғимарат академиялық деген мәртебеге ие болып, 1945 жылы Абай есімі берілгеннен бергі тарихында театр көптеген халықаралық фестивальдерде жүлделі болды. Қойылым менің ойымша осы бір жағынан қазақ хандығына 550 жылдық той да бар, біздің спектакль де бар, осы осындай аталарымыз болған, батырларымыз болған, осындай қазақ деген ел бар екен, жер бар екен, Қазақстан деген ел бар екен, жер бар екен, басқа да шетелдік сапарларға барғанда әлде басқа елдің өкілдеріне таныстырамыз деп ойлаймын. 1995-2000 жылдары негізгі архитектуралық стилін сақтай отырып, жүргізілген жөндеу, жаңғырту жұмыстары кезінде екінші қабаттағы фойе мен көрермендер залына салынған алтын адам киіміндегі өрнек элементтері театрдың ұлттық нақышын бедерлей түскендей. Сахнасында талай дарынды тұлғалар өнер көрсеткен Абай атындағы мемлекеттік академиялық опера және балет театрының шығармашылық ұжымы үнемі ізденіс үстінде. Қазақ өнерінің киелі қара шаңырағында көрерменді рух әлемімен қауыштырған ұлы дала аңызы қойылымы да соның айғағы.